Нұрболхан, кім, Елдос қасыңызда ма? Жоқ, мен үйдемін, Өскемендемін. Үйдемін? Өскемен. А, Өскемен. Өле, ол кеше сізбен кездесемін деп кетіп еді ғой. Кеше кездестік қой біз. Аха. Одан келген жоқ. Ана киноның несімен жүреміз деді ма, бір нәрсе деп айтты ғой. Нас келген жоқ емес. Шын айтамын, қазір кім, не еді ана, гендер патидің несімен бару керек еді анау ресторанға. Таппай жатырмын. Түсінді ма? Таңертең чатқа жауап берді ғой. Жоқ қой, қазір звондасам да алмайды, жазсам да жауап бермейді. Кеше сізбен кеттім деп кетемін деп айтқан. Жоқ, біз кеше кездестік қой мен. Интересно, қақта болуы мүмкін? Білмеймін, бірдеңе баяндап жатқан шығар. Өлі, енді кешеден бері жоқ қой, күнде, түннен бері. Азан, азанда тұрсам жоқ, шын айтам. Ол таңертең чатқа жауап берді ғой, мен қазір жазайыншы. Қазір звондаңызшы, қаяқтасың деп. Иә. Тоқтай, ол қайта хабарласуы мүмкін, иә. Ол маған звондайтын сияқты. Қазір Нұрболхан звондай ма, звондамай ма? Звондап жатыр. Кән. Ана.